Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! Бүгін біз 7-ші сынып алгебрасының 29-ші сабағына өтетін боламыз. Сабақтың тақырыбы – абсолюттік жиілік, салыстырмалы жиілік және жиіліктер кестесі. Бұл тақырыпты түсіну үшін мынандай бір мысал қарастырып көрейік. Мысал үшін, соңғы 14 күндегі ауа райының температурасын біз бақылап мынандай бір мәндерді алдық. Яғни, 3-ші күні -11°C, сол сияқты 14-ші күні 0°C деген сияқты мәндерінің барлығын жазып алдық. Ал енді бұлай болатын болса, бұл бізде вариациялық қатарды беріп тұрғанын көріп тұрсыздар. Және де вариациялық қатарда варианталар бірнеше рет қайталанған. Варианта не екенін жақсы білесіздер, вариациялық қатардың әрбір мүшесін варианта деп атайтынбыз. Яғни бұл жерде мысалы 12 екі рет қайталанған, демек бұл жерде варианта екі рет қайталанып тұр. Немесе 0°C 3 рет қайталанған, бұл жерде варианта 3 рет қайталанып отыр. Осыған байланысты бұл мәндерді мынандай бір кестемен берген ыңғайлы. Яғни варианталарды бірінші жазып аламыз, және де оның қанша рет қайталанатынын жазамыз. Яғни вариантаның қанша рет бақылағанын көрсететін сан вариантаның абсолюттік жиілігі деп аталады. Кестенің екінші қатарында көріп отырсыздар, вариантаның абсолюттік жиілігі, яғни 12 екі рет қайталанған көріп отырсыздар, демек абсолюттік жиілігі 2-ге тең болды. Және -11°C бір рет қайталанған, демек вариантаның абсолюттік жиілігі 1-ге тең. Немесе мына жерде -7°C екі рет қайталанған, -7°C-ді қарайтын болсаңыз, ол абсолюттік жиілігі 2-ге тең болып жазылып тұр. Сонда біз вариантаның қанша рет қайталанатынын жазатын болсақ, ол бізге вариантаның абсолюттік жиілігін береді. Бастапқыда айтып кеттік, қарастырып отырған мысалда 14 бақылау бар. Яғни біз 14 күндегі ауа райының температурасын жазып алған болатынбыз. Егер вариантаның абсолюттік жиілігін бақылаудың жалпы санына бөлсе, онда вариантаның салыстырмалы жиілігі шығады. Оны біз былай жаза аламыз. Көріп отырсыздар, бізде бірінші қатарда варианталар берілген, ал екінші қатарда вариантаның абсолюттік жиіліктері берілген жоғарыдағы сәйкес, ал үшінші қатарда вариантаның салыстырмалы жиілігі. Мен жаңа ғана айттым, вариантаның салыстырмалы жиілігін табу үшін вариантаның абсолюттік жиілігін жалпы бақылаудың санына бөлу керек. Біз 14 рет бақылау жасадық, сол себепті 2-ні бөлеміз 14-ке, оны 1 бөлу 7 деп жазып аламыз, немесе 7-тен 1 деп оқимыз. Өйткені 14-тен 2-ні 2-ге қысқартатын болсақ, 7-тен 1 қалады. 1-ді 7-ге бөлетін болсақ, шуықтап алғанда 0.114 деген сан шығады. Ал мына жерде вариантаның абсолюттік жиілігі 1-ге тең, біз бақылаулар саны 14 деп тағы да қайталап айтамын. Сол үшін 1-ді 14-ке бөлдік, 0.107 шықты. Сіздерге түсінікті деп ойлаймын. Вариантаның салыстырмалы жиілігін табу үшін вариантаның абсолюттік жиілігін жалпы бақылаулар санына бөлеміз. Ал вариантаның абсолюттік жиілігін табу үшін варианта неше рет қайталанғанын жазсақ жеткілікті. Статистикалық мәліметтер осындай жиіліктер кестесі арқылы беріледі. Жиіліктер кестесінің мынандай бір қасиеттерін атап айтуға болады. Вариантаның абсолюттік жиілігінің қосындысының мәні бақылаудың жалпы санына тең. Сіздер мына вариантаның абсолюттік жиілігінің мәндерін қосатын болсаңыздар, бақылаудың жалпы санына аласыздар. Мысалы үшін 2-ге 1-ді қоссаңыздар 3, 3-ке 2-ні қостыңыздар 5, оған 1-ді қостыңыздар 6, 2-ні қоссаңыздар 8, оған 1-ді қостыңыздар 9, тағы да 2-ні қостық 11, оған 3-ті қоссақ 14. Бізде бақылаулар саны 14 екенін естеріңізде болатын шығар. Сол себепті мынандай қасиетті есте сақтаңыздар, вариантаның абсолюттік жиілігінің қосындысы бақылаулар санын береді. Ал вариантаның салыстырмалы жиіліктерінің қосындысының мәні 1-ге тең болады.